тұлғасында тоғысқан алуандарын. Бұл экономист Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген ғылым қайраткері Аманжол Қошанов жайлы айтылған. Бүгін Иван Шухов атындағы қалалық кітапханада дарынды тұлғаның 90 жылдығына орай кеш өтті. Жиын шымылдығын қолына домбырасын ұстаған жігерлі жас ашты. Аманжол Қошанұлы Шалақын ауданының тумасы, профессор, экономика ғылымдарының докторы, Қазақстан Республикасының ғылым және техника саласындағы мемлекеттік сыйлығының лауреаты. 650-ге жуық еңбегі жинағымен 60-қа тарта кітабы бар. Автордың 20 шақты туындысы Манаш Қозыбаев атындағы университетінің кітапхана қорына қосылған. Бұл жайында тарихшы Зәуре Кеңесқызы кеңірек айтып берді. Осы жылда ол 650-ден астам ғылыми еңбектер қалдырған, оның 58-і ол монографиялық шығармалар. Монографиялық шығармалары көбінесе нарықтық экономика жағдайына байланысты болды, сол кездегі әлеуметтік жағдайдың көтерілуі, Қазақстанның ұлттық экономикасының қалыптасуы мәселелері егжей-тегжейлі қарастырылған. Енді сонымен қатар осы биылғы жылы 90 жылдығының қарсаңында экономика институты Аманжол Қошановтың шығармаларының арнайы электрондық нұсқасын бізге ұсынып отыр. Ол электрондық нұсқасында барлық шығармалары жарияланады. Сол шығармаларын қарап, біздің студенттер бүгінгі таңда өзінің білімін жетілдіру, және сонымен қатар сабақтарға, дәрістерге, дипломдық жұмыстарына дайындалғанда осы шығармаларды кеңінен қолдануға мүмкіндіктері болады. Елген бегісінген азамат 3 жыл бұрын дүниеден өткен, зайыбы екеуі 2 қыз тәрбиелеп өсірген. Қарындасы Райхан Мәкенованың айтуынша ағасы парасатты адам болған. Екеуміздің арамыз 10 жыл үлкендігі бар. Үлкен тәрбиелі, өте парасатты адам болды, мақтанып атқан жоқпын, бірақ та сондай адам еді. Бауырмашыл, ағайынға туғанға деген өзінің көңілі бөлек те, бізге деген. Сонда елге келгенде бір қолында біздің бәрімізге де сыйлық әкелетін жазда келгенде. Бәрімізді сондай жақсы көретін. Экономика ғылымдарының докторы сонау Михаил Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінде оқыған. Кейін Алматыдағы ұлттық ғылыми академияда еңбек еткен. Осы экономика саласында Қазақстанды өрлетем, Қазақстанды көтерем деп жұмыс істеген еңбек еткен адам осыға басымды ием. Неге десеңіздер, ол кісінің жүрген жерменен, жолдарменен Московский университет имени Ломоносова менде кезінде жүріп едім. Ол кісінің бірге оқыған азаматтармен кездестім. Өзіміздің еліміздің біздің азамат ретінде де бір екі рет Алматыда конференцияда кездестім. Сол кезде ол кісі академия науқты ғылыми академияда қызмет істеп жүрген кезінде сұхбаттасқан кезімде болды. Өте үлкен сауатты адам еді. Еске алу кешінде Аманжол Қошанов туралы бейнероликтер мен фотосуреттер көрсетілді. Мадина Қабиева, Матвей Колесников, МТРК.